Астанада өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесі отандық өнеркәсіпке тың серпін берді. Әсіресе құрылыс саласында қазақстандық кәсіпорындардың үлесі артты. Екі жыл бұрын Елордада ашылған шыны зауытының қуаты қазір тұтас Қазақстанды қамтуға жетеді. Кәсіпорын биыл сыртқы нарыққа да көз тігіп, қырғыз еліне өз өнімдерін экспорттай бастады. Елімізде өнеркәсіп саласы мемлекет назарындағы басты бағыттың бірі. Индустриалды инновациялық жобаның жемісі Астананың жанынан ашылған өндірісті аймақ. Қазір мұнда 40-тан астам жаңа кәсіпорын пайда болып, кейбірі жұмысын бастап кетті. Соның бірі құрылысқа қажетті шыны заттар шығаратын зауыт. Сейчас докажем, что он в 5 раз прочнее сырого стекла. 680 градус ыстықта сынақтан өткен әйнектің сапасын мамандар осылай тексереді. Сыну былай тұрсын, сызат та түспейді. Что касается безопасного стекла. Біз негізінен қауіпсіз әйнектер дайындаймыз. Ол сынып қалса да адамға зияны тимейді. Яғни құласы шашылып кетпейді. Жаңа технологияның арқасында электр энергиясын үнемдейтін қыста жылуды сақтап, жазда ыстық өткізбейтін әйнектер шығарамыз. Қазір зауыт жылына 100 000 шаршы метр әйнек шығарады. Өнеркәсіп қуаттылығы өнім көлемін одан арттыруға жетеді дейді мамандар. Әйнектің кез келген түрін дайындайтын кәсіпорында технология тілін білетін жастар да жетерлік. Толықтай автоматтандырылған зауытта 25 адам еңбек етеді. Кадр мәселесінде қиындықтар бар. Қазақстанда әйнек шеберлерін дайындайтын мамандық жоқ. Сондықтан біз өзімізге қажетті мамандықты осы зауыт ішінде оқытып, тәжірибеден өткізіп, жарты жылдай дайындап аламыз. Екі жылда аяғынан нық тұрған кәсіпорын экспоның сұранысын орындап, енді солтүстік пен шығыс Қазақстан облысынан да тапсырыс ала бастады. Сейчас у нас нет проблем с заказами. Қазір өз еліміздің нарығын отандық өніммен толтыруға мүмкіндік алдық. Бір айта кететін мәселе шикізатты Ресейден аламыз. Сондықтан тауардың бағасы да өсет. Бірақ шикізатты өзімізде өңгесек, әйнек пен шыны заттарының бағасы нарықта әлдеқайда төмен болар еді. Сын көтерер сапасы бар өнімге шетелден де сұраныс бар. Кәсіпорын биылдан бастап өз өнімдерін қырғыз еліне де экспорттай бастады. Қанат Базылхан, Әнуар Тәуекелов, хабар 24, Астана.